Все мои волки делают ау. Сенің дп досың. Тьфу. Манас, Манас. Ау. Отырсың ба? Иә, иә. Родной, мына қолда м деп тұрған ше, мұсылман деген білдіре ма сонда? Манас! Ау. Манас! Айта бер, айта бер. Манас, бері келсей да. Айта берсей. Бері келші, брат, өтініш, бері келсей. Не болды? Родной, сетпей сөздерші. По идее, Мадиналар деген енді ғой кезде ше. Брат, сағыз бар ма? Сағыз мә. Е, родной, родной дейсің ғой, родной. Ой, ассалаумағалейкум, көке, қалайсыз, көке? Уағалейкум ассалам, жігіттер. Ой, қайда барасыңдар? Қайда барғанда, көке, мына машинаңыз дерске келген, қай қай жылғы? 2002 жылғы мерс қой. Қайда барасыңдар? Е, күшті, күшті, мерс қой, көрініп тұр. Руыңыз кім, көке? Найманбыз ғой жаңа. Қайда барасыңдар? О, наймансыз ба, көке? Ой, наймандар біраз жерге барады. Е, жақсы оның бәрі. Қайда барасыңдар енді, соны айтсаңдаршы маған. Қайда барғанда, братан, бәріміздің баратын жеріміз бір ғой. Е, біліп тұрмын ғой, бәріміздің баратын жеріміз бір екен. Жаңадан бері отырсыңдар, машинаң қайда, руың қайда, анда қандай деп. Қайда барасыңдар, соны айтсаңдаршы екеуің. Көке, братан, өйтіп ашуланба өйтіп. Е, алдында бір көршім жындар. А? Мазгын итермей айтыңдар, қайда барасыңдар? А? Жылынып алдың ба? Көке, бір түрлі екенсіз, жеттік біз, рахмет. О, рахмет деп жаңадан бері. Ассалаумағалейкум, көке, қалайсыз, амансыз? Қай жылғысыз, вообще қай жылғы, не болып жатыр өзі мына жақта, а? Құра! Жаңғақ, жаңғақ жейсің ба? Жаңғақ жейсің ба, бауырым, жаңғақ? Е, бауырым, саған айтамын, жаңғақ жейсің ба? Жаңғақ жесе, үй жақта өсіргем, свежий жаңғақ, андай сыртымен бірге шайнап жей бересің, бауырым. Аласың ба 200 ақ теңге? Е, саған айтам. Не, өтірік мән бермей отырсың маған? А? Жаңғақ жейсің ба, бауырым? Бауырым, еу. Свежий жаңғақ. Бауыр. Жаңғақ. Мына ешек саудагер әлі кеткен жоқ па? Не ішіңнен маған боқтап отырсың? А? Есіме деп ойлайсың ба? Жаңғақ аласың ба? Свежий, алшы жаңғақ. Жаңғақ алшы, бауырым. Алам жаңғақты, әкеш. Қанша? 2000 теңге жаңғақ. Е, жаңағы 200 теңге дедің ғой. Хорошо, алам. Телефон қайда? Міне, бауырым, сенің телефоның, міне, өзіме төлеп қойдым, мінекей. Әуре болмай ақ қой, а? Жаңа сенің телефон зарядкасы өшейін деп қалыпты, зарядка алмайсың ба, бауырым? Зарядка алсай, бауырым. Зарядка. Рипа мектепте. Сегіз қабырғаң сынған. Өңешің жыртылған. Иә. Кеңірдегің керілген. Иә. Қаяқтан біліп отырсың? Сенікі ғой мынау. Сыныпта кімнің басында бит бар? Марифада бар, ағай. Дұрыс, дұрыс. Жоқ, мен басымда ешқандай басым тап Сатып алайын деп жатырмыз. Қаншадан, ағай? Оқушылар, бүгінгі тақырыпты дұрыстап түсініп алыңыздар. Бүгінгі тақырып бала көтеру және оның дамуы. Ой, ағай, мыңға білеміз ғой. Үш баласы бар ғой. Ей, Узимін. Магрипа, что такое депричастие? Бұған жібермейсің ба? Орысша білу керексің. Депричастие — это женское счастье. Чего? Двойка тебе. Неғып жылап жатсың, орысша түсінбейсің? Иә. Мектейсіз.